шаттыққа бөленіп тұрамыз біз деген әркездің ең қызық сәттерінен іздеген келінде әзілдесейік сіз менен шынымен көңілді күнге не жетер мұңайып көрсінбейікші бекерден бекер көріндер қызықтаймыз жауына келіндер әрбір атқан таңды күліп қарсы аламыз көңілді біз қуаныштан ән саламыз Ассаламу алейкум, құрметті достар! Кешара! Хабар арнасы темек эфирде! Қазақтан бағдарламасы! Біз бастаймыз! Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер! Қызықтан бағдарламасы және оның тұрақты жүргізушілері Мырзабек Еркебұлан, Марат Оралғазин және Шот Бен! Шот Бен, шабалақтарыңыз! Ендеше қадірмен достар, көп сөйлеп созбай қызықтың барлығы бүгінгі кеште. Қапы қалмаңыздар, қызық болады. Қадірмен достар, бүгін біздің қонағымыз. Қонағымыз. Көптен күткен досымыз. Иә. Yeah. Өте талантты, дарынды әндерін өзіміз сүйіп тыңдайтын бауырымыз. Әмбебап әншілердің бірі Айқын қарсы алыңыздар! Айқын Төлепберген! Сәлеметсіздер ма? Кеудемді шағырып ой! Күшті! Айқын, негізінде сіздің жалпы инстаграмыңызды қарап отырамыз. Бүкіл Қазақстанды аралап шыққан сияқтысыз менің ойымша. Соңғы кезде тіпті үйге де келмейтін сияқтысыз, үйде тоқтамайтын сияқтысыз, Алматыға келмейтін де сияқтысыз. Қарап отырсақ, Петр екеуіңіз бір жерден екінші жерге әйтеуір самолеттен түспейтін сияқтысыз. Самолет, пойыз, машина, самолет, пойыз, машина. Бала шаған асырау керек қой енді. Дұрыс, дұрыс айтасың. Бала шаған асырау керек. Бәрекелді. Негізінде біз жаңағы керемет ойынымызға көшпестен бұрын мынандай сұрақ. Жақында ғана сіздің Instagram парақшаңызда мынандай жазба көрдік. Оның мәні мынадай қысқаша айтқанда, қазіргі таңда тойдың өзі концерт болып кеткен дейді. Енді шыны керек, иә? Төре Ғали мен екеуміз бір күні самолеттас болдық па, қалай еді? Самолеттас. Сөйлесіп көретінбіз, сөйтіп төре шетеді. Негізі тойдың өзінде концерт қой, мысалы адам өзінің тойына өзінің жақсы көрмейтін әншісін шақырмайды. Егер әншіде той көп болса, деген ол концертте көп. Сол тойдағы халық тура сол көрермен концертке келеді. Ұқсастық бар да. Сөйген той бизнес, бізде Қазақстан той бизнес деп жамандайтын адамдар түсінбеймін. Той деген біз қазақ қазынасы бұрыннан келетқан. Егер біз бұны қазір ғана шығарып ойлап шығарсақ, жарайды. Ол бұрыннан ғасырлар бойы келетқан біздің қазынамызды жамандап той бизнес деп біздің әншілерді жамандайтын кейбір адамдар бар да. Қайсы сол? Біреулерді андай фейк парақшамен кіріп отырып комментарий жазады. Сондықтан менің ойымша той болсын, концерт болсын, әйтеуір елімізде әйтеуір қуаныш көп болса болды. Былайша айтқанда, той ол концерт, ал концерт ол той. Демек, иә. Иә? Неге ұқсас? Мысалға концертке билет сатып алып барасың. Иә.
Ал тойға? Тойға концерт. Концерт алып барасыз. Қайтат, концертке арзанырақ сияқты тойға барғаннан. Иә, тойға 100 доллар ғой, как минимум. Сендерде 100 доллар шығар, бізде 200. Мысалы, концертте шапалақ жинап аласың, тойда сарқыт жинап аласың, дұрыс па? Ұқсастығы бар. Бірақ жаңағы тойда құрметті азаматтар, сыйлы азаматтар әдетте төрде соңында отырады, ал концерттен алдыңғы қатарда отырады. Иә. Тойда тамада жүргізеді, концертте жүргізуші жүргізеді. Дұрыс па? Сонда құрметті достар, бұл тұжырымның негізі мәні бар менің ойымша, сәйкестік үлкен. Сондықтан той концерт деп бөлмей қояйық, тойдан айтатын әнші деп бөлмей қояйық, сахнада айтатын әнші деп бөлмей қояйық. Менің ойымша, әр әншінің өзінің көрермені бар, құрметті достар. Қошемет. Өнерді бөліп жарудың қажеті жоқ. Иә. Yeah. Онсыз да бөлініп жүрген халықпыз. Енді сахнада айтатын, тойда айтатын әнші деп бөлінсек, не көрінді бізге? Қошеметтеріңіз, достар. Дұрыс. Қосылам. Енді Айқынға бәрібір, өйткені бұл сахнада жүре береді, тойда жүре береді, сондықтан қосылам деп тұр. Қошеметтеріңіз. Ендіше Айқын, бірден біздің әдеттегідей сізбен өткізетін ойынымызға кірсек. Сіз келесіз, әніңізді айтасыз, бірақ әніңізді айтардан бұрын біз міндетті түрде сізбен бір шағын көңілді ойын өткіземіз. Соған кірсек. Иә, жалпы сіздің әндеріңізді білеміз, тыңдаймыз, бірақ оның ішінде біз үшін, менің ойымша тіпті тыңдармандарыңыз үшін ерекше бір орын алған сол әлі хит болып келе жатқан пах-пах әні. Сол, енді бар... нақтырақ айтсақ, сол пах-пах деген сөз еске жатталып қалды бірден. Әндер, хит сөз, былайша айтқанда. Сөз, көз алдымызға елестетіп көрейік. Егер де басқа әндердің мәтінін сол пах-пах сөзімен келтіріп келсек, әуенді табу оңай бола ма екен, әлде қиын бола ма екен? Қалай ойлайсыз? Сөздерін барлығы пах-пах-пах болып келе берсе. Музыка беріңдер. Тыңдап көрейік енді. Сізге пах-пахтан құралған ән, сіз қай ән екенін табуыңыз керек. Келістік қой? Кеттік. Алғашқысы. Пах-пах-пах-пах. Пах-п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 ах. Еркекпін мен. Тай-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Еркекпін мен. Сол мекен тыңдап көрейік. Еркекпін. Желді әпті. Рахмет. Келесі әуен. Кеттік. Бах, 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 Серки Ибрагимов, да-ра-ра-ра-рай деген әні, сүйіктің алтының сөз білмеймін. Бізде бах-бах, серікте та-ра-ра-ра-рай. Серіктің әні, Мейлі, борандар, да-да-да. Бола берсін. Вот. Боран, жауындар. Сен бай жатқан ол ма? Қошеметтеріңіз. Тапты. Тамаша. Келесісін тыңдап көрейік. Бах, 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 бах. Бах, бах, бах. Бах, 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 бах. Тоқтар Серіковтің көрші қызы. Айрай-рай-рай-рай. Тай-рай-рай. Қошеметтеріңіз. Көршінің қызы керемет еді. Әкесі доның жақсады. Келесі. Жалғастырамыз. Бах, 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 бах. Бах, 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 бах. Бах, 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 Келесі. Бах, бах, бах. Бах, бах, бах. Бах, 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 бах. Бах, бах, бах. Бах, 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 бах. Бах. Жүрегімде тай-рай-рай,
Тарарарадайда, бедаулгатадайда. Серік бол, салют. Ой, женге. Ой, женге. Бәрекелді. Сонда келесіне көшейін, кәнеке келесі. Пах, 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 пах. Айтыңыз сұлуғы су іздеген. Бірге. Танысқым келеді менің сізбен. Айтыңыз атыңыз кім болады. Тарарарарарах, пах, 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 пах. Пах, пах. Таң ерде. Рахмет, рахмет. Келесіне көше берейік. Я. Пах, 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 пах. Пах, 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 пах. Пах, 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 пах. Пах, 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 пах. Не ғой, Нантиван ғой, саған қала десе. Алтыным. Е, осымен әзіңді біле. Алтыным менің кете бардың, амалым жоқ қала бердім. Е, келесі. Пах, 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 пах. Сен қорқақсың, дән алмайсың. Дарарарай, дарарарай, пах, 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 пах. Сонда көрейік. Сонда ентіңді. Сен қорқақсың, кел алмайсың, кел алмасың. Не қалайсың, қорқақ болмасаң. Рахмет. Сүйме қалмасаң. Келесі. Пах, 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 пах. Пах, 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 пах. Пах, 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 папа, пах. Пах, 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 Опаңай, опаңай. Пах, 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 пах. Пах, пах, папа, пах. Пах, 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 папа, пах. Пах. Дұрыс, анда, мен қазақша, қазақша деп отырмын да, іздеп отырмын да, видос ана. Пах. Димаш, Димаш нан ғой. Димаш. Ана атқалай. Опера номер. Домой построен. Тарара сол, в общем, опера номер 1. Я, дәл өзі. Давни боли иду через тапта. Пусть собираются все. Рахмет, рахмет. Келесі. Пах, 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 пах. Сол ғой үшін жаяу. Сол ғой үшін. Сол ғой үшін. Сол ғой үшін. Сол ғой үшін. Президент өзі. Рахмет, әрмен қарай. Келесі. Пах, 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 пах. Пах, пах, пах. Келші сәулем. Пах, пах, пах. Пах, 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 пах. Пах, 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 пах. Сол ғой үшін. Тыңдап көрек. Дәл өзі, дәл өзі. Келесіне көшек. Пах, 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 пах. Пах, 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 пах. Пах, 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 пах. Пах, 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 пах. Ханшайым мама. Ханшайым мама. Рахмет, рахмет. Келесі. Пах, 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 пах. Пах, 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 пах,
Ауылыңа бардым, бардым алысқа. Та-па-ра-ра-ра-ра, пах-пах-пах-пах-пах. Сына көре! Кәне! Шынарау деп шақырсам, шықпа үйіңнен. Біреу барма шығатын сені көрі. Келесі? Пах-пах-пах-пах-пах-пах-пах-пах. Пах-пах-пах-пах-пах-пах-пах. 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 Пах-пах-пах, жүрегім шалқыды, сені қиялыңнан бұл денем балқыды, оятым ауқымды, ұмыттым шардымды, мұндай ғажап, иес құштар етер әркімді. Сол ғы? Қошеметтеріңіз, достар, Айқын! Қазақстан бағдарламасына құрмет, достар, Айқын төлепберген. Мінеге құрмет, достар, әбден бүгін Айқынмен пақылдаттық. Көңілді болды деп ойлаймын. Мынандай шағын эксперимент. Негізінде осы сөздермен ақ әндер жаза беруге болады. Егер хит болса, неліктен айтпасқа. Дегенмен бұл әзіл эксперимент. Қошеметтеріңіз Айқын. Ендіше сахна сіздікі, микрофон сіздікі. Микрофон сіздікі, сахна біздікі кетті. Коридор біздікі. Біз кеттік, сіз қалыңыз, тәріңізді айтыңыз, сіздер шапалақтаңыз. Қошеметтеріңіз Айқын. Көктемнің самалындай,
Құрмет достар, асқан құрметпен сахна төріне шақыруға рұқсат едіңіздер. Осы жылғы 2018 жылғы Индонезияда өткен Азия ойындарының жүлдегерлері Света және Илья Галедовтар! Қарсы алыңыздар! Әрқайсысы бас-басына 2 медальдан алған. Илья және Света Галендовтар. Құрметті достар, айта кететін нәрсе, негізі Азия ойындарында жүлдеге жететін азаматтары өте көп десек, қателеспейміз енді. Қателеспейміз, иә. Алтыны да бар, басқа да жүлделер бар. Бірақ дегенмен, Илья мен Светаның ерекшелігі бар. Қандай ерекшелік? Олар ерлі зайыпты. Қошеметтеріңіз. Екеу отбасы болып біздің еліміздің намысын қорғап жүр. Былайша айтқанда, бұлар біздің спорттағы Бүркіт пен Айша десек те болады. Қошеметтеріңіз. Ендеше көп созбаймыз, сұхбаттасу үшін біздің жасыл диванға өтейік. Шапалақтарыңызбен. Құрмет достар, мінеке Азияданың жүлдегерлері Илья және Света. Хотела бы всех поблагодарить за такой теплый прием на родную землю. Нас хорошо и тепло встретили в аэропорту. Спасибо большое. Илья. Біле білсеңіздер, құрмет достар, Илья негізінде Азияда ойындарының 2 дүркін чемпионы. В этот раз было ли легче или как? Второй раз уже ощущения не те. Ну, на самом деле, когда финишируешь, всегда кажется то, что, ой, да что там, все легко было, не вспоминаются какие-то сложные моменты. А на самом деле это достается большим трудом. Мы не бываем с родными, мы постоянно на выездах, на сборах. Бұл сборға кетеді да, айлап жылдап жатат, бала шағасын көрмейді. Бірақ бұл қу да, спортсменге үйреніп алғанда. Спорта бірге жүру үшін, бірге көрісу үшін, Азияда да былайша айтқанда бірге жүрген деп ойлаймын. Не қошеметтеріңіз? Вот, ну, первый раз было легче намного. Мне было тогда 19 лет. Мы приехали в Корею, от нас никто ничего не ждал, никто ничего не требовал. И мы спокойно, у нас молодой состав был тогда, ребята все, всем по 19, один только взрослый был. Сколько ему лет было? Взрослому? Да. Ему было 30. Мемен жастывала екен ғо. Когда приезжаешь в статусе чемпиона азиатских игр на вторые азиатские игры, ты уже себе не можешь позволить проиграть и чувствуешь ответственность перед всей страной, получается. Браво. То есть вы подтвердили свой, защитили свой титул, да? Вот расскажите, Илья, вы говорили, что-то в этом году медали какие-то другие, да? Что с ними? Да, но есть у нас в гребле люди, которые 4 раза подряд выигрывают азиатские, ну, не с Казахстана. И вот в легкой атлетике есть Ольга Рыпакова, она тоже выиграла 4 раза подряд. И если все медали сфотографировать, можно заметить то, что они с каждым разом все больше и больше становились. И тяжелее. Ну, медали, конечно, хорошие, но коробочки так себе, на самом деле. В Корее... Ағыз қазақтың әңгімесі бай, тәуір бір нәрсе жақпай қалады да. Баяғыда менің тойымда бұлай болған, менің тойым болды да, барлығы керемет, әншілер, бүкіл эстрада, барлығы керемет, күшті болып жатыр, бірақ тойдың соңында туысқандарының бірі бұлай айтып кетті да. Салаттар, онша болмады. Сол сияқты да, құрмет достар. Дегенмен, бұл керемет жүлде деп ойлаймын, керемет жетістік. Света, получается, вы на прошлой Азиаде тоже завоевали бронзовую медаль, серебряную медаль. Серебро. В этот раз бронза. Чуть-чуть не хватило, да, получается? Да, но в этот раз 2 медали. 2 медали. Я компенсировала чуть-чуть. Так сказать, поменяли серебро на 2 бронзовые. По курсу одна серебряная медаль, 2 бронзовые. А почему не золото? Мне кажется,
просто наша Света истинная восточная женщина. Да, она чуть на голову ниже должна быть, чем ее муж. Да? Согласна, вот согласна. Женская мудрость. А с какого возраста вы начали заниматься именно бегом? Я с 12 лет начала заниматься бегом. Все это началось у меня в поселке. Я сама не с города. Ну, вообще, первоначально заметил меня учитель физкультуры. Поэтому на самом деле... Вот, а вы откуда родом? Я с Кордая. Это Жамбылская область, поселок. Кордай, Жамбыл, мінекі. Қатты жүгіретін қыздардың бәрі Жамбыл деген. Вот, и физрук меня как бы отправил на легкую атлетику, потому что видит, что быстро бегаю, мальчиков обгоняю. У меня такое... А как зовут вашего физрука? Олег Геннадьевич. Олег Геннадьевич. Олег Геннадьевич! Спасибо! Молодец! Бәрекелді, Илья, вы с какого возраста начали заниматься? Я начал заниматься греблей в городе Жезказган в возрасте 9 лет. Я занимался вообще баскетболом, и мама все время хотела, чтобы я был большим, здоровым, накачанным, и отдала меня в греблю к своей подруге. Ее подруга стала тренером, и она отдала меня туда. Ну, как бы мамина мечта частично исполнилась, но здоровым я не стал, как бы огромным. Я один из самых маленьких гребцов вообще в мире, самых худеньких, там, можно так сказать, но сильных. Это но... китайский спортсмен отметил сейчас на Азиаде. Да? Ну, главное сильный. Да. Главное сильный. И такой вопрос. Все-таки главная ваша особенность, то, что вы семейная пара. Каковы ощущения ездить на игры в таком статусе, в статусе семейной пары? Ну, в статусе семейной пары мы... Это вторые игры. Прошлые игры мы как просто встречались на прошлых играх. И ездить волнительно очень, но сейчас было легче в плане того, что мы были на расстоянии, Света была в Джакарте, а я был в Палембанге, и немножко волнение было спокойнее, чем в прошлый раз, чем когда ты сам наблюдаешь, как твой человек выступает, и ты переживаешь. Лучше самому выступать, чем наблюдать за родными. Чем переживать за двоих, лучше переживать за одного, да? Здесь выяснились новые обстоятельства, ему, оказывается, было легче. Мне там было сложно. Так. А ему легче. А как вы познакомились? Каким образом? То есть вы Жезказгана, она с Кордая. Вас объединил спорт? Ну, только благодаря спорту. Потому что мы поступили в один интернат РШИ ОСД для одаренных в спорте детей имени Каркена Ахметова в городе Алматы. И учились в параллельных классах. И жили в одном общежитии. И такая история была, то, что мне как-то не хватало на проезд. Мы студенты бедные, я занял у нее 50 тенге. Егерің семьясын, 50 тенге шешіп кеткен ғой. И до сих пор ей должен. До сих пор не вернул. Ну вот, у тебя появилась возможность. Все-таки не вернули, да? До сих пор не вернул. То есть не вернул 50 тенге, она за тобой бегала. Ты решил... Ты уплывал. Ты решил просто малой кровью отбиться и просто женился, да, на ней? Да, думаю, лучше я и буду всю жизнь должен, чтобы с ней быть постоянно. Вау, Манао, Нидегена, романтик. Замечательно. А как произошла эта ситуация? То есть вы пришли, Света, привет, здравствуйте, дайте 50 тенге. Или как? То есть вы не знакомы, ты просто пришел, у человека забрал 50 тенге. Нет. Вроде бы в этой школе этим занимались боксеры. Она все время бегала. Светлана, 50 тенге можно? Светлана, 50 тенге можно? Вот так, как это происходило? Расскажите, пожалуйста. Да просто по общаге. В общаге можно занять абсолютно у любого человека. Главное это иметь боксер, настойчивость. Надо быть настойчивым. Когда тебе это очень надо, ты это делаешь просто до конца. Интересный момент. Вот как это происходит у спортсменов? Мы часто видим... В социальных сетях, по видео, как люди делают друг другу предложения. У вас как произошло? Как ты сделал предложение Светлане? Ну, это было после прошлых азиатских игр, в 2014 году. Так получилось то, что я отгонялся 29 сентября. И 2 октября я ехал домой. У меня в этот день был день рождения, а у нее был в этот день финал.
в эстафете. Совпадение. И у меня была такая мысль, думаю. Выиграть, женюсь. Да, так и было. Просто и я в самолете летел и сидел с ребятами и говорю, я сейчас буду встречать ее и сделаю предложение. Вот 3 числа я поехал, купил кольцо. 4 числа она прилетела, я ее встретил, и мы, как бы, я сделал предложение. Ну, мне кажется, это несложно, дорогие друзья. Давайте прямо сейчас посмотрим, как это происходило. Еще один вопрос такой, я бы даже сказал, каверзный, может, даже провокационный. А у вас дети есть? Нет. Вот, когда у вас родится малыш, в какой вид спорта вы его отдадите? Давайте начнет Светлана, я послушаю, что она скажет. А давайте попробуем на раз, два, три вместе сказать. Раз, два, три. Ни в какой. Да, смотря кто родится, я хотела сказать. Ну, если мальчик, вот, если мальчик. Вот, если мальчик, то в легкую атлетику, если девочка, тоже. Вопрос решен. А ваше какое мнение? Мое мнение то, что когда у нас родится ребенок, он сам что-то выберет. Может, он захочет куда-то в искусстве что-то сделать или захочет обычным строителем быть. Мы поддержим любое решение нашего ребенка. Вот. На самом деле, да. Замечательно. Ендеше, құрметті Илья, Светлана, бір-біріңізді қатты бағалап сүйетіндеріңізді байқадық. Соған байланысты шағын импровизациялық ойынымыз бар. Құрметті достар, қош жеметтеріңіз. Ендеше, сахна төріне көшейік. Шапалақтарыңызбен кеттік. Илья, Света, дәл қазір сіздерге керемет ойынымыз бар. Ойынның аты комплимент. Қажетқанда мақтау сөздер, е? Е. Қазір мына экран алдынан белгілі бір құбылыс пайда болады, белгілі бір сүйрет немесе. Сол сүйретпен, мысалы, Ильясыз Светаға бір белгілі бір мақтау сөз немесе комплимент немесе сезіміңізді білдіресіз. Света, керісінше, сізге басқа құбылыс шыққан кезде, сіз Ильяға өзіңіздің мақтау сөзіңізді айтасыз. Яғни экранда көрсетілген сурет бойынша өзіңіздің жұбыңызды соған салыстырып, мақтап көресіз. Келістік пе? Келістік. Ендеше, құрметті достар, бастаймыз! Илья және Света Галендовтар. Кім бастайды? Кеттік. Света бастасын. Илья, ты как лев, потому что он мужественный. Вау! Так. Света, ты как котенок, такая же милая. Так, ага. Давайте. Илья, ты как молоток, такой же сильный. Да, молоток. Ага. Ты как плоскогубцы, зацепила меня с первого раза. Илья, ты как спиннер. Верчу, как хочу. Ага, Илья. Ты как утюг. Иногда гладишь меня нежно, иногда паришь мне мозги. Хорош. О! Илья, ты как доллар. Постоянно растешь. Йоу! Ты как золото, потому что ты самая дорогая, то, что у меня есть. Нормально. Илья, ты как грабли. Заграбастал меня. Ты как бешпармак, такая же вкусная.
Илья, ты как лимон. Кислый, но полезный. Ты как луна, спутница моей жизни. Yeah! Илья, ты как домбра, такой патриотичный. Yeah! Ты как яблоко, но очень спелое. Кроссовки для меня — это неотъемлемая часть моей спортивной жизни, и они также необходимы мне. Илья, ты моя необходимость. Йоу! Ага. Для меня ты как байдарка. Без тебя золото не выиграть мне. Во! Илья, ты как байтерек. Главная достопримечательность моя. Света, ты как Казахстан, ты моя семья. Боже мой, терез гурметаса! Боже мой, терез Илья Жене Света Галендовтар, Казахстан Бадрамасында! Ази ойнарнан, жүлдегерлері, гурметаса! Дорогие казахстанцы, хочу вас от всей души поблагодарить за вашу поддержку, что вы верите в нас, несмотря ни на что. На самом деле это очень важно для нас в ответственный момент. Спасибо вам. Казах спорта, жасасын, хурмет достар, Казахстанның спортшылары, тек қана биіктен көріне берсін. Илья және Света Галендовтар. Қазақтай! Бағдарламасына қош жеттіңіз!
Қызықтаймыз бағдарламасының қызықтары жалғасуда. Дәл қазір сахнада. Біздің бағдарламаның ең көңілді қонақтарының бірі. Ең позитивті қонақтарының бірі. Ең тұрақты қонаққа айналған. Ибрагимов! Серік Қасалды! Ибрагимов, қошеметтеріңіз, шабалақтарыңыз. Ассаламу алейкум. Рахмет. Құрметті достар, байқағандарыңыздай, Серік бүгін дежурный. Иә. Кезекші. Кезекшім, иә. Қайдан келесің? Мектептен келе жатсың ба? Жоқ, негізі осындай бағдарламаларға барған кезде, жаңа мерекелік іс-шараларда, тойда өзім өстіп кезекші болған жақсы көрем. Кезекші жүрем. Тойда? Иә. Ән айтып, қызмет көрсетіп, жинап, тазалап, жеп, пакетке салып қалған деген сияқты. Яғни кез келген жерде қызмет етуге дайын біздің Серікке қошеметтеріңіз. Рахмет. Қалай, ә? Қалай артың жауап кетті, Марат? Сұғы? Рахмет. Елді кетіп баратқан ең. Рахмет. Иә, жүзіп. Бұл-бұл-бұл-бұл-бұл. Бат бараттыр ең, Марат. Жүзіп. Жақсы, рахмет. Қыз бала гүл болып бара жатыр. Қыз бала гүл дейсіз. Иә, ол да жақсы ән. Жақсы ән, иә? Күшті ән. Жақында ғана біздің Серік керемет туындыны дүниеге алып келді. Иә, андай. Күшті билететін, тағы да бір билететін. Дүниеде аналогы жоқ керемет қыз бала гүл деген әнді жарыққа шығарып кәдімгідей мына желіде шу шығарып жатыр, эстафеталар жүріп жатыр, осы әнді түсіріп, билеп, түрлі видеолар шығарып жатыр. Бұл әнді шығару идеясы қайдан келді? Қалай шабыт келді? Шабыт деген қайдан келді? Анау адам болған келе бермейді. Негізі шынымен де, иә. Қиын болды басында өте. Жалпы жаңа ән шығару оңай ма, қиын ба? Әр қалай ғой, шабытқа байланысты. Бұл енді шабытқа байланысты. Бұл енді кезінде өзіміздің 90-шы жылдардағы хит болған әндердің бірі, сол өзбек халқынан келген ән ғой, негізі шынымен де. Ұрлап алдым деп жатады, мен ұрлап алған жоқпын негізі шынымен де. Ол баяғыдан бері айтып жатқанбыз, өзбекшесін айтып жатырмыз ғой. Енді қазақшаға аударып кішкене мағына беріп, қыз бала гүл, қыз бала жыр, қыз бала ертең ізгана бол, мен де сен де қызғана біл деп күшті қылып шығардым мысалға. Бәрін ұнап жатыр. Тамаша. Иә. Ең басты нәрсесі бұл қазақша. Қазақ тілінде. Қазақ тілінде. Иә. Жақсы ғой. Иә, алсаң онда бір Джастин Тимберлейктің солардың әндерін емес пе? Бас қазақша ғой. Майкл Джексон. Өзіміздің өзбектер дұрыс қой деші. Өз жақын болар. Өзіміздің өзбектер дұрыс қой. Көршілерден бастайық дейсіз. Көршілер. Көршілерден бастайық. Алыстан арбағанша жақыннан дор бола деп жайлап. Негіз бірақ жақсы. Аха. Жемісін беріп жатыр. Жемісін берсе болды ғой. Қошеметтеріңіз, достар. Рахмет. Басы қазақша және жемісін берсе болды. Иә. Негізінде маған өте қатты ұнайды. Баяғыдан бері жаңа Ямаханың кезінен тыңдап жүрген әндер ғой. Баяғыда ностальгия ғой, палаткадегі тойлар. Мақтамен жазу жазып қоятын. Иә, иә. Иә, мақтамен жазу жазып қояды. Одан кейін ана. Екеу ұлан Марат деп ана. Аққулар бар. Екі аққу дейсі. Кольцо олайдан тұрады. Баяғыда әзілге жоғың, әлі де жоғың. Әлі үште бір дұрысталама деп ем. Берса, негіз жақсы жаңалыға шайын. Берса, осы әзіл аралас. Еркөш, сенің құрметіңе бір бағдарлама өзім жүргізем. Қандай бағдарлама? Соны міндет түрде көр. Жақында шығады, жуырда деп аталады. Жуырда деп аталады? Иә, жоқ, әзірге аты жуырда. Шынмен, шынмен. Иә, 15 минуттық кәдімгі бағдарлама болады. Әншілер, сендерді де бұйыртса шақырам, екеуіңді бірге шақырам. Не туралы, қандай бағдарлама, аты қандай ең болмаса? Негізі эксклюзивті түрде осы жерде сендерге айтып отырмын, негізі еш жерде айтылмаған. Әзіл аралас, андай не ғой? Күшті бағдарлама. Аты қандай? Ибрашка. Жоқ, аты Сикошти. Разнараз деген. Разнараз. Разнараз. Разнараз Серік Ибрагимовпен деген, жекпе-жек деген. Сонда не істейміз? Шығамыз и әзілмен разнараз шығамыз ба?
Барлығымен. Барлық тұрба. Тек қана әзілдемен емес. Барлығы бар, біраз бар. Не, ән айту. Спорттық ойындар бар. Спорттық ойын. Болады, билесең де болады. Би. Әзіл бар. Әзіл. Бәрі. Бәріне отылып тұрсың ғой, сен бізге қарсы шығасың. Бұйыртса көреміз ғой. Менің алдыма да келерсіздер. Сен алдыңа келерміз. Не болса да әйтеуір қадамыңа. Рахмет. Нұрын жаусын дейді ғой. Сәттілік тілейміз. Бұл бағдарламаңда табысқа ие болады деген. Жемісті болады деген сеніндеміз. Әзірше жаңа разнараз деді ғой. Сол бағдарламаға шағын репетиция болсын, дайындық болсын, иә? Бір саған бір сондай бір ойын ұсынайық. Әдеттегідей. Жарайды. Біз екеуміз жарысамыз. Разнараз дедің ғой, ақыр. Разнараз шығамыз қазір. Сәттілік. Кеттік. Ойынның аты кімнің қарны үлкен? Екеуміз жеңіп кетеміз ғой. Бұл сайыстың аты бірге бір, жекпе жек былайша айтқанда. Шарттары оп оңай. Дәл қазір мен сізге белгілі бір әнді тапсырамын. Сіз ол әнді айта бастайсыз да, мен сізге көрсеткен кезде сіз сол әнді бірден жалғастырып кету керексіз. Сөзін білмесең ары қарай ұра беруге болады. Әнмен, иә, болды, болды. Кеттік па? Кеттік. Сонымен кеттік. Бірінші ән елім менің аңсаған. Кеттік. Аха, мен бастаймын. Сен баста. Арайлап таңым, асқақтап тауым, ән ойнап көгім. Кей тартты көлім, қол жетті міне, аңсаған күнге. Жасай бер жаса, қазағым менің. Елім менің аңсаған, тас боғаудай босаған. Құтты болсын отауың, ой, берік болсын, ой, босаған. Сен айтпасай, тоқтатқан кезде. Нұққан кезде айту керек. Жәрей, жәрей. Кішкене ритмге беріп тұрса, бетіп қашпай тұрсаш. Кішкене ритм былай. Одар қат деген просто. Былай, былай. Кеттік па? Нафор қат деген. Кеттік, аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, кеттік. Аспанға қараймын, жұлдызды сана. Наймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың. Арайлам, ағыма қалаймын, қалаймын. Мен сені сүйемін, мен сені қалаймын. Аспанға қараймын, мен жұлдызды санаймын. Наймын, қарайлам, ағыма қалаймын. Мен сені сүйемін, мен сені мұн. Міне, міне осылай, керемет, кеттік. Түсіндің ғой, түсіндің ғой, көзімнің қарасы, сенен бастаймыз, кеттік. Көзімнің қарасы, көңілімнің сарасы, бітпейді іштегі ғашықтың жарасы, бітпейді іштегі ғашықтың жарасы. Керемет, керемет, керемет. Әзірше мен алып келе жатқан сияқтымын. Келесі, чорные глаза, кеттік. Мен бастайын, мен бастайын. Өзбектің әні құра бермейсің бе? Мен бастайын. Кеттік. Чорные глаза. Вспоминаю, умираю. Чорные глаза. Я блок тебе! Умираю! Черные глаза! Да! Самые прекрасные! Черные глаза! Черные глаза! Черные глаза! Келесі! Феличита! Мен басай, давай, еркін басай. Бір, екі, үш, кеттік. Феличита! Алдың... Әбәден басап бердім ғой. Кеттік. Тағы бір рет жалғастыра берсең, бір рет жазарым мен. Өзбекше ұра берсең. Бір, екі, үш. Феличита. Камона мена папа понанара мана. Феличита. Ана на бире панамана нирана. Феличита. Ана на бире банана на сайлобек. Феличита. Ана чита. Ана чита сізді. Ана чита. Ой, әні читасын. Кеттік, келесі ән «Деспасита», кеттік. «Деспасита». «Деспасита».
Бита. Бита, бита. Тита. Тита. Мита. Гита, гита, нита. Аня понукана пона деспасито. Менекана, менекана деспасито. Деспасито. Сөз жатта көрекен. Да, мен сөздерін біліп тұрмау көрдің қобыз. Сен қаршы. Кеттік. Я люблю тебя до слез. Кеттік. Бір, екі, үшінен бастаймыз. Я люблю тебя до слез. Бес. Қалай? Каждый вздох, как первый раз. Қалмаймы өзі? Я люблю тебя до слез. Без ума. Люблю. Я люблю тебя до слез. Каждый раз, как первый раз. Я люблю тебя до слез. Без ума. Люблю. Люблю. Вот нас на связи значит хоть. Симан, я тебя люблю, ты не тяжел промышлен. Арзу был, сразу тоқтап қалу керексің. Буыннан тоқтай білсең, сол жерде тоқтай білсең. Кеттік пе? Келесі. Келесі. Қызыл өрік кеттік. Қызыл өрік көгілгенде, қашың ұзын төгілгенде. Дөралай, үзім өрді өлгенде. Қызыл өрік, қызыл өрік. Сүйіп қалдым сені көріп. Қызыл өрік, қызыл өрік. Сені ғана. Қойшын, көңіл бөліп. Көңіл бөліп. Қызыл өрік, көңіл бөліп. Қошемет әрігіз. Сүйген жүрек. Сүйген жүрек, көңілдегі тірек. Саған бақыт тірек. Саған бақыт тілеп. Сүйген жүрек. Сүйескен. Сүйескен көбелек деп. Сүйескен көбелек. Мынау не қуып тұр. Саған бақыт тілеп. Келесі. Жалғастырамыз. Келесі. Жан досым. Аха. Жан досым. Үстем басын мерейің. Әрғашан жеңісіңді көрейің. Сырымызда бітпесін. Жырымызда бітпесін. Жырымызда бітпесін. Браво! Әзірше қайтадан мен отып тұрмын. Еркекпін мен. О, мен бастайын. Кеттік. Кеттік. Бір, екі, үш. Еркекпін мен. Еркек болсаң не ағылайын. Еркек мен. Еркек болсаң, еркек болзай. Еркекпін мен. Сен еркек емесің, ер көшсің ғой. Зато сен еркек емесің, еркек. Мен де сондай еркекпін мен де. Сен сондай болсаң, мен нағыз еркекпін мен. Еркекпін мен. Бір ғасырда бір туатын. Еркекпін мен. Мына әннің сөзін білетін. Еркекпін мен. Если еще тоқтап қалмайтын. Еркекпін. Сомнение бар. Және де соңғысы. Қандай? Қызған шағым менің атты ән. Сергей Ибрагимовтың әні. Кеттік. Аппа-аппа демі. Әдемі әлемім, қызықты... Аппа-аппа деймі? Иә, қызған шағым менің. Болмайды екен ол. Иә. Білмейді екенсің ғой сен сөздерін? Енді өзінің әні өз айтсында. Өз айтсында онда, иә? Иә. Онда қызған шағым менің, айтып берейін өзім. Өзің айтып бересің? Толығымен. Толығымен өзің? Бәрін. Әуенмен. Әуенмен, иә. Басынан бастап. Басынан бастап. Тоқтатпай. Тоқтатпай. Бөлмей. Бөлмей. Енді жәңірмен достар, сахнада Серік Ибрагимов. Қызған шағым менің атты әнімен. Қабылаңыздар!
Еркебұлан, негізі көп деген көрермендердің қоятын негізгі сұрақтарының бірі, білесің ба, неге байланысты? Қандай? Сағатқа байланысты. Мысалы қандай сұрақ? Айтады да, ана 2014 деп неғып жазып қойғансыңдар. 2018 жыл ғой биыл дейді да. Иә. Сендер қате жазыңдар ғой дейді. Оның сыры не деген білмейді ғой. Себебі, құрметті достар, әдетте сапалы, өте қымбат сағаттарда шыққан мерзімінің жылын жазады. Яғни қызықтаймыз. 2014 жылдан бері сіздердің көңіл-күйлеріңізді көтеріп келе жатырмыз. Құрметті достар, біз сіздермен қоштаспаймыз. Біз сіздерге келесі кездескенше дейміз. Сау болыңыздар. Қызықтаймыз. Қызық уақыт. Уақытты қызық өткізейік.